Өзгеде жаңалықтар, Смол сауда желісі Алматыда бірден жаңа екі дүкен ашты. Бұл сауда орындарында азық-түліктің бағасы басқа дүкендерге қарағанда әлдеқайда арзан. Сондықтан бірінші күн ақ мұнда сауда жасаймын деушілердің қарасы көп болды. Сауда желісінің 24-ші дүкені Алматының солтүстік айналымының жанынан ашылды. 1400 шаршы метр жерге азық-түлік пен тауардың 10 000-нан астам түрі жинақталған. Смол айна бұлақ, Көкжие, Қарасу шағын ауданының тұрғындары үшін ыңғайлы жерде орналасқан. Дүкеннің ашылуына жергілікті билік өкілдері де қатысты. Смолдың инвестициясы, торговое оборудование дейміз, оған 60 миллиондай салған өздерінің қаражаттары. Мемлекеттік бюджеттік қаражат бұл жерге бірде-бір тейін жаратылған жоқ. Ал келесі дүкен қаланың тура орталығынан ашылды. Silkway City-дің төменгі қабаты көптен бері бос тұрған еді. Бұл сауда нүктесінің артықшылығы азық-түліктің 10%-ын дүкеннің өзі жасайды. Яғни нан, тоқаш, тәттілер, салаттар мен ыстық тағамдар дәл осында дайындалады. Сондай-ақ тұтынушы арнайы аквариумнан тірдей балық та сатып ала алады. Мен Зайсан қаласынан келдім. Осында Алматыға бауырларым үйіне қыдырып келген. Міне бүгін осында үлкен магазин ашылып дегеннен кейін келіп қарап көп жеңілдік бар екен. Содарға мен риза болып тұрмын. Смол дүкендері алғаш рет 1997 жылы ашылған. Бүгінде бұл сауда желісінің Қазақстанның 13 қаласында 55 дүкені жұмыс істеп тұр. Кәсіпкерлер 3 000-нан астам адамды жұмыспен қамтып отыр. Ләззат Ахметжан, Оман, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.